Общем, былай, Софияның папасы трендтан берген заттарын мама тығып қой, мен соны іздеп тауып аламын өзім деді. Ал, давай, София, тығып қойдым осы жерлерге, өзің іздеп тап енді. Ойбай, өлең, масқара ғой. Ал, давай, қалғандарын ізде. Банан. Тағы бір банан бар енді, иә. Қай жақтарда деп ойлайсың? Ол шкафта жоқ, қызым, сразу айта салайын саған. Нет, ол полкаларға салған жоқпын. Жоқ, София, мына жақта. Домикті көрсек. Бәрін алып тастап, бәрін. Оның бойына домикқа салып, домикта жоқ екен. Енді қай жақты қарасақ екен? Ой, абайла, қызым, ол жаққа салған жоқпын. Софи, Софи, салған жоқпын, ол жаққа салмадым. Шкафта тастап қой. Да? Мына жаққа мән бермеді ғой, мен бәрін мына жаққа тыққан едім ғой. Ой, молодец, мына жерге салып қойған ғой бәрін. Бүкіл мандарин тауып алды, иә. Молодец, Софи. Қалғандарын ұқпай. Ойыншықтарды қарасай, София, ойыншық бар ма ана жерде, ойыншықтардың қасында? Молодец, Софико. Ойыншықтар қай жақта екен? Көр астында. Қай ойыншықтар, Диасқан? Сен үйге подсказка берсем, білмейсің да ғой қай жаққа тыққаныңды. Ура, йогурт тауып алды. Тағы не бар еді бізде? Тағы йогурт бар, аха. Да, лақтыра салмай. Ух ты, оның астында не бар? Косметичка ма, сумка жатыр ғой ана жерде, көрші, косметичканың коробкасы. Егер сен бір затыңды таппасаң, сол затты Азекаға береміз жеуге. Азеканың жаны кіріп, қуанып кеттің ба? Ояқтарда емес. Ана. А, Диасқанның, Диасқан не салуым керек еді, иә. Диасқан көмектеспейтін еді. София, ол жақта жоқ, мен шкафтарға салған жоқпын. Ана жерді қарасай, сол жерлерде бүкіл жерді қарап шықса, ішінің бәрін алсай беріп қарасай, бәрі ойыншық, бәрін шашсай. Жоқ она. Те қандай затын таба алмайды, сол затты Азека жейді. Ана жерде, София. Әлі бізге бір йогурт жетіспейді и бір банан София, жетіспейді. Не, ана жерде деймін. София, ол шкафтарға салған жоқпын. Ботақан. Ана жер, София, андай бір ше, анандай. Қап, Азека тауып жеп қоятын. София, мен ол жаққа салған София, жоқпын. Коробка сенің аяғының Ол астында тұр. Мединаның заты болған екен. А, Диасхан, так же нечестно. Вау, банан Ой, шықты. жүзіне подсказка беріп бола ма? Ой, София. Әзер тапты. Азека жейтін еді, қап. Бірақ Азека банан да Бар ма? жемейді ғой бұл. Жемейді аю. Азек жемейді банан. Енді бір йогурт қалды. Банан жемеуші еді ғой. Азека осы йогуртты өзі тығып еді, таппаса, Азеканың өзі жейді. Жемейді. Онда тап. Йогурт қайда? Сен қай жаққа тықтың? Үстіне Жаным, тығып қойған жаным жоқсың ба? менің. Жоқ. Шкафқа салған жоқсың ба? Мә, мынау страшное, оны мә. София. Вау! Молодец, София. Азека, ренжіме, өкінішке орай сіз жеңілдіңіз ойыннан. Зато сенде гранатовый сок бар, папаң берген. Маған Жаным менің. Құтты болсын. Мама. Дай пять. Иначе мама. Өлі, не бар басқа? Болды ғой. Бітті ғой. Ей, жаным, кеше ютубтан бір қызды көрген, Аяру деген ба? Мама, Өйстіп мамасы тығып қояды да, маған соны ештеңе табады. жоқ па? Папаң айтса, Мединаны қараса, папаңа өзі тренд у них деп өзі жазған, папаң әкепті Мама, енді. бізге